Елімізде карантин шектеулері одан әрі жеңілдетілуде. Бүгіннен бастап барлық өңірлерде кинотеатрларға жұмысын қайта жандандыруға рұқсат берілді. Көптеген әлімі жерге шығып атыр, үш этажды үйлер, төрт этажды үйлердің барлығында үйлер жарылып атыр, үйден су кетіп атыр, соның барлығы. Қалада мемлекеттік бағдарламамен тұрғызылып жатқан үйлердің сапасы сын көтермейді. Ақтөбе адалдық алаңы жобалық кеңесі мүшелері тұрғындардың әлеуметтік желілердегі арыз шағымы бойынша бүгін арнайы рейдке шықты. Армысыздар, эфирде бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары, студияда Жанар Чапаева. Елімізде карантин шектеулері одан әрі жеңілдетілуде. Бүгіннен бастап барлық өңірлерде кинотеатрларға жұмысын бастауға рұқсат берілді. Қайта ашылған кинозалдарына әзірге 15 адамнан артық кіргізуге рұқсат жоқ. Жұлдыз Мейірханова тарқатады. Елдің бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес арнайы білім беру орталықтары театрлардың жұмысына рұқсат берілді. Сондай-ақ түрмелерде жазасын өтеушілер белгіленген тәртіппен туыстарымен ұзақ әрі қысқа мерзімге кездесіп тұруға мүмкіндік алды. Бірақ келушілер алдын ала COVID-19-ға тексерілуі шарт. Жазасын өтеуші де кездесуден соң 14 күнге оқшаулануы тиіс делінген құжатта. Ал кинотеатрларда әлеуметтік арақашықтық сақтау қатаң қадағаланылады. Дорогие граждане, мы рады сообщить новость. Толық ашылған жоқпыз. Қазір тазалық ашылуға дайындық жұмыстары жүргізілуде. Көрермендерімізбен қайта қауышуға асықпыз. Ұсынар жаңа дүниелеріміз бар. Жаңа фильмдер көрсететін боламыз. Әр сағат сайын сеанстар жүргізіледі. Ең бастысы санитарлық талап қатаң сақталады. Шектеу шараларының біртіндеп жұмсартылуына жұртшылық дән риза, бірақ кейбірі ауру қайта өршіп кетпесе деп қорқынышын жасырмады. Сондықтан ақтөбеліктер жеке бас гигиенасын сақтаса деген тілектерінде жеткізіп жатты. Менше кішкене тұра тұрған дұрыс сияқты. Әлі кішкене қорқыныш сезім бар әлі бізде. Сондықтан кішкене қоя тұрған дұрыс сияқты ашылмай. Дұрыс емес шығар дейім. Ауру көбейіп жатыр ғой. Маскасыз жүрген жақсы ғой. Ашылғаны жақсы бізге. Қаулыға сәйкес алдын ала жазылу бойынша қосымша білім беру орындары жұмысын бастайды. Үйірмелерге 15 баладан ғана келе алады. Ел бойынша той-томалақ өткізуге рұқсат жоқ. Сауда үйлері, сауда ойынса орталықтары үшін демалыс және мереке күндері бұрынғысынша локдаун сақталады. Жұлдыз Мейірханова, Сергей Калашников, Тәулік. Медициналық маскаға елде үкімет шешімімен шектік баға енгізілді. Енді бетперденің бағасы барлық жерде 60 теңгеден аспайтын болды. Қалада маскалар бағасы 20 теңгеге арзандаған. Екі күн бұрын ғана дәріханаларда қорғаныс құралы 75-80 теңгеден сатылған еді. Дегенмен бір рет қолдануға ғана жарамды маска үшін 60 теңгенің өзі қымбат дейді ақтөбеліктер. Одноразовую маску надо часто менять, у кого это деньги не позволяют. Очень накладно получается. Үнемі масканы ауыстырып тұру керек, сондықтан 60 теңгенің өзі қымбат. Бір масканы бірнеше күн киіп, ақша үнемдеп жүрген тұрғындарды індеттен толық сақтанып жүр деп айта алмаймын. Әлі кеткен 2 сағаттан ауыстырып тұру керек масканы. Сосын масканы міндетті түрде жаңағы неге тұстау керек. Отдельный бөлек, жаңағы бөлек пакет тұстау керек, өзінің бар бар, соған тұстау керек деп ойлаймын. 2 сағат сайын, 1,5 сағат, 2 сағат ауыстырып тұру. Адамның қанша адам келеді, соған байланысты. Қанша, қай жерде жүресіз, соған да байланысты болады. 100 теңге или 150 теңге болады. Но бізде 60 теңге жұмыстың қасында 60 теңге бар. Болды, басқа маска жоқ. 60 теңгеге тиімді болған? Иә, иә. Жоқ, өзі керек болса, өземіз қолмен тігеміз, сывиямыз. Өземіз масканы қолмен тігеміз. Маска болса да, не болса да қолмен тігеміз. Жаңа үйдің сапасы сын көтермейді. Ақтөбе адалдық алаңы жобалық кеңсесі мүшелері тұрғындардың әлеуметтік желілердегі арыз шағымы бойынша бүгін арнайы рейдке шықты. Нұр Ақтөбе ауданындағы нөмір 64-ші үйдің жертөлесін сондағы тұрғындармен бірге тексерген жобалық кеңсе мүшелері бірқатар келеңсіз жайттерге куә болды. Былтыр ғана тапсырылған үш қатарлы үйдің су жүйесі жарылып, пәтерлердің едендері сыз тарта бастаған. Толығырақ келесі бейнематериалда.
Былтыр маусым айында тапсырылған үш қабатты үйде 54 отбасы тұрады. Бұл жерде негізінен зейнеткерлер, жас отбасылар, мемлекеттік қызметкерлер өмір сүріп жатыр. Тұрғындардың айтуынша барлығы пәтерді 19 жылға банк арқылы несиеге рәсімдеген. Қолма-қол ақшаға сатып алған ешкім жоқ. Үйдің сапасы сын көтермейді. Кеше қатты жаңбырда төбеден су ақса, бүгін құбыр жарылған. Мазасы қашқан тұрғындар құзырлы органдарға арыз тастап, әлеуметтік желілер арқылы Ақтөбе адалдық алаңы жобалық кеңсесіне шағымданған. На суға батқан жерлерін көрсеттік. Кіреші проблема болды ана. Кірешіден су ақты. Ол біз білмейміз әлі, жаңбыр жауған жоқ әлі. Ағама ақпайма белгісіз әлі. Мына подъездерде барлығында проблема бар. Ағып тамат. Анжы қорға айтқанда заявление жазып бердік. Осы ремонт подвала. Подвалы болғанда жаңағы суларды ғой, жаңағы не алу. Сосын мына нені освещение. Мысалы, мына детский площадка освещение жоқ. Түнімен балдар ойнайды осы жерде. Біз призорниктер жүреді. Түнімен қыдырады балдар. Халықтың үніне құлақ түрген жобалық кеңсе мүшелері қала әкімінің орынбасары Қуандық Қасымовпен бірге келіп үй жайын қарады. Бірақ құрылыс жүргізген мердігер компания басшылығын таппады. Дегенмен үйге берілген кепілдік мерзімі әлі аяқталмағандықтан жіберілген олқылықтарды мердігер мекеме өзі жөндеп беретіні анықталды. Көптеген әлеуметтік желіге шығып жатыр. Үш этажды үйлер, төрт этажды үйлердің барлығында үйлер жарылып жатыр, үйден су кетіп жатыр соның барлығын. Бірақ бұл үйлердің барлығында именно кепілдікте тұр. Сол кепілдік мерзімінің уақытында сол мердігер компанияға соның уақытында бәрін несеп, бүкіл бұзушылықтардың бәрін анықтап мониторингпен және соның қайтадан қалпына келтіру бойынша жұмыс жасаймыз. Мына тұрғындардан мына кепілдіктен кетіп қалғаннан кейін бұл тұрғындар ешкімге ештеңе істей алмайды. Ол қайтадан айтады, акиматқа барады, неге барады. Сондықтан мына кепілдік бітпей тұрып мердігер компанияға бүкіл мына жасаған қателіктердің бәрін қайтадан қалпына келтіргізіп тұрғындардан ешқандай да жалобы арыз шағым болмайтындай қылып. Жобалық кеңсенің әлеуметтік желілерінде дәл осы Нұр Ақтөбе ауданынан жүзден аса арыз шағым келіп түскен. Көпшілігі мемлекеттік бағдарлама мен салынып жатқан үйлердің сапасына көңілдері толмайтындарын жазған. Жұлдыз Мейірханов, Алексей Оразов, Тәулік. Бүгін Қазына бизнес орталығында бизнеске арналған үкімет ашылды. Жобаның мақсаты бір терезе қағидаты бойынша бір жерде көрсетілетін қызметтер мен мемлекеттік қолдау шаралары кешенін ұсыну. Жоба 6 аймақтан тұрады. Қызметтерді мемлекеттік органдардың, екінші деңгейлі банктердің, табиғи монополиялар субъектілерінің өкілдері, өңірлік кәсіпкерлік палатасының кеңесшілері, азаматтарға арналған үкімет қызметкерлері көрсетеді. Қазына бизнес орталығының бірінші қабатында орналасқан бизнеске арналған үкіметтің ашылу рәсіміне облыс әкімі Оңдасын Оразалин қатысып, жоба жұмысын бастап берді. Бір терезе қағидаты бойынша бір жерде қызмет көрсететін жоба 6 аймақтан тұрады. Олар цифрлық қызмет аймағы, сүйемелдеу аймағы, қаржылық қолдау және құзыреттілік аймағы, сондай-ақ өткізу мен өз-өзіне қызмет көрсету аймақтары. Қазіргі таңда бизнес әртүрлі жерге бармай, тек қана бір жерге келіп, барлық қажетті қызметтерді осы жерде алады. Және халыққа қызмет көрсету орталығы бизнеске барлық қажетті қызметті осы жерде де көрсете алады. Сабина Жанұзақова қаладағы танымал жас дизайнер. Ол ұлттық киімдер тігуді 5 жылдан бері кәсіп қылып келеді. Жеңіл өнеркәсіп саласын дамытып жүрген ол қазіргі пандемияға, карантиндік дағдарысқа қарамастан бизнесі жақсы дамып келе жатқанын, өнімдері сұранысқа ие екендігін айтады. Болашақта кәсіп алаңын кеңейтіп, жаңа жұмысшылар алуды көздеп отыр. Сегодня я пришла в здание Атамекен для того, чтобы получить консультацию. Бүгін мен мұнда бизнесімді жүргізу үшін кеңес алуға келдім. Осыдан 2 жыл бұрын еңбек мемлекеттік бағдарламасы бойынша несие алып, ауданы 100 шаршы метр болатын нысанды алдым. Қазіргі таңда бизнесімді кеңейтіп, жаңа жұмыс орындарын ашқым келеді. Бұл жерде бәрі қолайлы. Бұрын әр маманға, әр жерге жүгініп көп уақыт жұмсайтын едік. Құжат дайындау шаралары сөйтіп 2 айға дейін созылып кететін. Енді бәрі бір жерде. Осында жақсы болды. Бір терезе қағидаты бойынша кәсіпкерге қызмет көрсетудің жаңа форматын қолдану кәсіпкердің еңбек шығындарын қысқартып, мемлекеттік қызметтерді бір жерден алуға мүмкіндік береді. Атап айтқанда, бизнес процестердің мерзімдері қысқарады және қажетті құжаттар пакетін қалыптастыру жеңілдетіледі. Айта кетейік, бизнеске арналған үкімет Сәңгібай Батыр даңғылы 22К мекенжайында орналасқан Қазына бизнес орталығының бірінші қабатында. Жанар Чапаева, Алексей Оразов, Тәулік.
Бүгін Шымкент гарнизонының әскери сотында өткен жарыс сөзде әскери прокурор Түркістан облысы Ордабасы ауданындағы әскери бөлімнен қару-жарақ ұрлап сатты деп айып тағылған 8 адамды 5 жылдан 10 жылға дейін соттауды сұрады. Бұл туралы Азаттық хабарлады. Жарыс сөз кезінде айыпталушылардың әскери бөлімнен 30 автомат пен 30 тапанша және оқ-дәрі алып шыққаны айтылды. Қылмыстық іс 40 томнан тұрады. Биыл ақпанда нөмірі 10216 әскери бөлімінің кіші сержанты Абылай Балғынбай орнын тастап, өзімен бірге ондаған Калашников автоматы мен Макаров тапаншасын және жүздеген оқ-дәріні алып кеткені хабарланған. Көп ұзамай күдіктілердің ұсталғаны белгілі болды. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Соңғы мәлімет бойынша Қазақстанда коронавирустық инфекциядан 3916 адам ем қабылдап жатыр делінген Денсаулық сақтау министрлігінің телеграм каналында. Олардың арасында 35 сәби бар, 18 науқастың ахуалы аса ауыр. Кеше коронавирус инфекциясын жұқтырудың 72 жаңа жағдайы тіркелді. Қоса алғанда жалпы ел бойынша ауырғандар саны 107056 болды. Бір күнде 188 адам жазылған, 5 адам қайтыс болды. Наурыз айынан бері коронавирус шыққан науқастар арасында 1685 адам көз жұмған. Ұлттық денсаулық сақтау орталығының мәліметінше күн сайын шамамен 9-18 мың аралығында коронавирус анықтайтын ПТР-тест жүргізіліп жатыр. Кеше елде бас мемлекеттік санитар дәрігер тағы ауысты. Айжан Есмағамбетованың орнына денсаулық сақтау министрінің орынбасары Ерлан Қиясов тағайындалды. Елде бас санитар дәрігер бір жылдың ішінде екінші рет ауысып отыр. 20 мамырда Жандарбек Бекшин қызметінен кетіп, орнына Айжан Есмағамбетова тағайындалған еді. Ал коронавирусқа ұқсас пневмонияға шалдыққан 263 адам анықталды. Пневмонияның осы түрінен 3 адам қайтыс болды. Бір күнде 72 адам жазылды. Бұл туралы денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. 1 тамыздан бері коронавирусқа ұқсас пневмонияға 30337 адам шалдыққан, 335 адам қайтыс болған, 26478 адам жазылып шықты. Уганданың солтүстік шығысындағы аса қауіпті қылмыскерлерге арналған түрмеден 200-ден астам тұтқын бір әскери қызметкерді өлтіріп қашып кеткен деп хабарлайды Кениялық Nation газеті. Уганданың түрмелер бойынша бас комиссары Джонсон Биабашайдың айтуынша, Марота қаласындағы түрмедегі бір топ тұтқын кеше күзетшілерге шабуыл жасап, 15 винтовканы алып кеткен. Олардың соңына қамауға алынған басқа қылмыскерлер де ілескен. Жалпы саны 219 адам. Джунглиде тығылып жатқан қашқындарды ұстау үшін ауданға әскери бөлім келді. Маротадағы түрмеге ауыр қылмыс жасаған адамдар қамалады. Әзірге 3 қашқын ұсталды. Әскерлердің айтуынша тағы біреуі өлтірілді. Вьетнам билігі жақындап қалған Ноул тропиктік дауылына байланысты 500 мыңнан астам адамды қауіпсіз жерге шығаруға дайындалуда. Ноул жылдамдығы 120 метр секундқа дейін жететін тайфун күшіне ие дауыл деп хабарлайды вьетнамдық VN Express International басылымы. Вьетнам метеорологиялық қызметінің мәліметінше Филиппиннен батысқа қарай теңізде қалыптасқан Ноул дауылы қазіргі кезде Парасель аралдарына жақындап қалған. Алдағы тәулікте табиғи апаттың Вьетнамның орталық провинциялары сондай-ақ Данан қаласына жетуі мүмкін. Синоптиктер жағалаудағы аудандарда дауыл салдарынан қатты жаңбыр жауып, су тасқыны болады. Алтырауларда көшкін жүру мүмкін екенін ескертті. Вьетнам елінің ұлттық қорғаныс министрлігі апат салдарымен күрес жүргізу үшін ұлттық армияның әскери қызметкерлерін жұмылдырды. Орталық провинциялардың билігі тұрғындарды жаппай эвакуациялауға дайындалуда. Ресейдің Красноярск қаласындағы жекеменшік наркологиялық клиникадағы өрттен 4 адам қаза тапты деп хабарлайды ТАСС агенттігі. Оқиға бүгін таңғы 4-тер шамасында болған. Алдын ала мәліметтер бойынша өрт салдарынан 6 адам зардап шегіп, 4-теуі қайтыс болды деп хабарлайды төтенше жағдайлар министрлігінен. 1-ші қабаттағы бөлмелердің бірінде 10 шаршы метр алаңда өрт шыққан, клиникадан 16 адам құтқарылды. Солтүстік Қазақстанда құс тұмауының ошақтары табылды. Ауыл шаруашылығы министрлігінің баспасөз қызметі 9-16 қыркүйек аралығында Солтүстік Қазақстан облысының 7 ауданында әртүрлі үй құстары өлгенін хабарлады. Қанаттылардың қырылуына жоғары патогенді құс тұмауы себеп болғаны анықталды. Бүгіннен бастап Тимирязев, Тайынша, Жамбыл, Қызылжар, Шалақым, Ғабит Мүсірев, Мағжан Жұмабай аудандарынан үй құстарын және олардың өнімдерін, жемшөп қоспаларын құстарды күтіп бағуға, союға және мүшелеуге арналған жабдықтарды шығаруға уақытша шектеулер енгізілді. Солтүстік Қазақстан облысында құстардың өлекселерін жою, үй-жайлар мен аула аумақтарды дезинфекциялау жұмыстары жүргізілуде. Ресеймен шекаралас аумақтарда жануарларды вакцинациялау үшін жоғары патогенді құс тұмауына қарсы 873 мың отандық препарат бөлінді. Арнайы комиссияның шешімімен өлген құстардың иелеріне жануарлардың орташа айлық нарықтық құны мөлшерінде өтемақы төленеді. 14-ші қыркүйекте Швейцарияның федералдық билігі қорғас ісі бойынша ұйымдасқан қылмыстық топ мүшелері жымқырып шетелге шығарған 390 миллион теңгеден астам қаражатты Қазақстанға қайтарды. Бұл қаражат 2012 жылдан бері халықаралық іздеуде жүрген қылмыстық ұйымдасқан топтың белсенді мүшелерінің бірі Мағзұм Әбдіралиевке тиесілі. Қаражат Швейцария банкіндегі оған тиесілі шетелдік компанияның шотында болған делінген сыртқы істер министрлігі бөліскен ақпаратта. Айта кетейік, Швейцариядан Әбдіралиевтің қылмыстық активтерін қайтару бойынша жұмыс 2018 жылдан бері жүргізілген. Былтыр осы іс бойынша мемлекет кірісіне Швейцария
Қариядан 140 миллион тенге қайтарылған болатын. Осылайша қорғас ісі бойынша мемлекеттік бюджетке жалпы сомысы 530 миллион тенге қайтарылды. 2011 жылы кеденшілердің сыбайлас жемқорлыққа қатысы бар екені анықталды. Ұйымдасқан қылмыстық топ қорғас кеден бекетінде контрабандамен айналысқан. Осы іске байланысты 45 адам сот алдында жауап берді. Оның ішінде жоғары лауазымды шенеуніктер, бизнесмендер, құқық қорғау органдарының қызметкерлері де бар. Сотталушылардың басым бөлігі қамауға алынды. Елордадағы жәрменкеге Ақтөбе мен Қызылорда облыстары 540 тонна азық-түлік жеткізеді. Келушілерге қатаң санитарлық гигиеналық нормаларды сақтауға жет деп хабарлайды әкімдіктің ресми сайты. 19 және 20 қыркүйекте Хан Шатыр сауда ойын-сауық жанындағы алаңда Қызылорда және Ақтөбе облыстар шаруаларының жәрменкесі өтеді. Олар нарықтан 10-15% төмен бағамен 80-ден астам тауар түрін ұсынатын болады. Барлығы 540 тонна өнімді, оның ішінде 146 тонна күріш, 29 тонна картоп пен көкөніс, 62 тонна ет, 30 тонна балық өнімдері, 13 мың дана тауық жұмыртқасы, 7 тонна шұжық өнімдері, 5 тонна ұн және макарон өнімдері, 5 тонна алкоголь сусындар сату жоспарланып отыр. Жарнамадан соң көретіндеріңіз. Облыста агробизнесті несиелік қолдау бағдарламасы жүзеге асып жатыр. Кәсіпкерлер 3 миллиард теңгеге дейінгі қарызды тиімді шарттармен ала алады. Облысқа Армениядан әкелінген көліктердің мыңға жуығы әлі рәсімдеуден өткен жоқ. Бұл көліктердің иелеріне жарты жыл уақыт берілді. Рахат дегеніміз бақыттың қуатында екені дәлелденген. Өзіңізді және жақындарыңызды «Экспрессо» кофейнясының тіл үйрерлі тәттілерімен еркелетіңіз. Торттардың кең таңдауы, кез келген талғамға сәйкес дайыны және тапсырыспен жасалады. Джем қосылған пирогтар және дәмді пицца. Мереке мен қарапайым күнде де қуаныш сыйлаңыз. «Экспрессо» кофейнясы «Локомотив» кинотеатрында. Нағыз қыдырыс табиғат аясында болу керек. Зимний сад мейрамханасы сіздерді жазғы алаңға шақырады. Біздің жазғы орнымыз мейрамхананың жайлылығына табиғат аясымен әр береді. Кәуеппен люлекебаптың аңқыған иісі, гүлдермен саялы бақтың ортасында тартымдырақ бола түсті. Сарқыраманың тазалығы, салқын сусындар, шығыс және еуропалық ас үйдің тағамдары. Ал дәл қасында мейрамхананың жабық залы, би алаңы бар. Жазғы бақ қысқы бақтың жалғасы. Өз мерекеңізді таза ауада тойлаңыз. Кіру есігі ретро парк жағында. Рика ТВ-ны онлайн қара. Сүйікті арнаңда, қаланың кез келген жерінде қара. Рика ТВ-ны онлайн қараңыз. 3W.RikaTV.kz сайтында. RikaTV.kz сайтында. Кәсіпкерлер үшін тағы бір керемет мүмкіндік. Кәсіпкерлікті қолдау бағытындағы тың бағдарлама арқылы несие алушылар үшін қазір жеңілдіктер өте көп. Несие мөлшері де қомақты. Комиссия көлемі аз, қарызға алынған ақшаның біраз бөлігі субсидияланады. Бизнесін дамытып, сапалы тауар шығарамын деп ниеттенген кәсіпкерлер үшін жаңа жобаның тиімділігі туралы келесі бейнематериалда толығырақ. Ауыл шаруашылығы қаржылай қолдау қоры ұсынып отырған кәсіпкерлікті қолдау жобасының тиімді жақтары өте көп. Сапалы бәсекелестікке қабілетті өнім шығарушы кәсіпорындардың жұмысын жандандырып, сұранысқа сай тауар өндіремін деген кәсіпкер жобамен толық танысу үшін ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорына жолығулары керек. Қор мамандары оларды қажетті құжаттар жиналған соң екінші деңгейлі банктерге бағыттайды. Егер қаржы институты кәсіпкердің арзын қанағаттандырса, жобаны жүзеге асыруға ұзақ мерзімге несие беріледі. Құрметті Ақтөбе облысының кәсіпкерлері, ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры кепілдік беру құралдарын дамыту жөнінде мемлекеттік саясатын іске асыру барысында екінші деңгейдегі банктер қаржыландыратын АПК субъектілерінің жобаларын қарауға кірісті. Кепілдік шарттары несие мөлшері 3 миллиард теңгеге дейін, несие пайызы 17% дейін, сонымен қатар 10% дейін субсидиялау мүмкіндігі бар. Шарт бойынша жоба құнының 50%-дан 80% дейінгі бөлігі несие түрінде беріледі. Несие мөлшері 3 миллиард теңгеге дейін, қарызды ауылдықтар 10 жыл ішінде қайтара алады.
қосымша пайыз мөлшері кәсіпкер таңдаған банктың шешімі бойынша бекітіледі. Мысалы, екінші деңгейлі бір банктың жылдық мөлшерлемесі 17 пайыз болса, оның 10 пайызы субсидия арқылы өтеледі. Сонда кәсіпкер несие үшін 7 пайыз ғана үстемақы төлейді. Егер екінші деңгейлі банктың процент аз болса, тіпті жылдық үстемақы 3 пайыз ғана болып қалуы да мүмкін. Кепілдік комиссия мөлшері 30 пайыз, сонымен бірге 29-9 пайызын ауыл шаруашылық жөніндегі жергілікті орган төлейді, ал 0,1 пайызына кәсіпкердің өзі төлейді. Ауыл шаруашылығы саласында мұндай жеңілдетілген несиені алуға ниет білдірген кәсіпкерлер шығаратын өнімдер де әртүрлі. Олардың арасында құс фабрикасын салуды жоспарлағандар да, мал азығын дайындап, сүт өнімдерін көптеп шығаруды қолға алғысы келгендер де көп. Балық өсіру ісімен шұғылданып көргісі келетін кәсіпкер де табылып жатыр. Банк талап ететін құжаттары түгел, қаржы институтының талаптарын толық орындаған ауыл шаруашылығы кәсіпкерлері еш кедергісіз ұзақ уақытқа тиімді пайызбен рәсімделетін несиеге қол жеткізе алады. Раушан Сисенбаева, Жаслан Жұбай, Тәулік. Облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің 15 тамыздағы қаулысына сәйкес тамыздың 17-сінен бастап өңірдегі мектепке дейінгі ұйымдар жұмыстарын қайта жандандырды. Коронавирустық инфекцияның таралуына байланысты шектеу шаралары кезеңінде балабақшалар жұмысы қалай ұйымдастырылады? Санитарлық талаптар сақтала ма? Келесі бейнематериалда. Нөмір 39-шы Достық балабақшасының жұмысы күшейтілген санитарлық дезинфекциялық режимді сақтай отырып, білім беру процесін ұйымдастыру бойынша әдістемелік ұсыныс негізінде жүргізілуде. Мектепке дейінгі ұйымда 10 кезекші топ бар. Әр топтағы бала саны 15-тен аспайды. Барлық топтарда біз кезекші топтарға балаларды жас ерекшеліктеріне сәйкес ата-аналарының өз өтініштерін беруі негізінде қабылдадық. Мектепке дейінгі ұйымда білім беру процесі осы 2020 жылғы оқу жоспары негізінде жүзеге асырылуда. Яғни оқу жоспарына сәйкес сабақ кестесі құрылып, балаларға білім және тәрбие беру процесі жүзеге асырылуда. Ұйымда тазалық шараларына аса мән берілген. Балабақша медбикесі барлық қызметкерлер мен балаларды күнделікті тексеріп отырады. Жоғары дене қызуы, жөтел және басқа да жұқпалы аурулардың белгілері бар балалар мен қызметкерлер нысанға жіберілмейді. Әрбір ұйымдастырылған оқу қызметінен кейін балалардың қолдары міндетті түрде сұйық сабынмен жуылады. Және де топтарда әрбір оқу қызметінен кейін желдету жұмыстары жүргізіледі. Сонымен қатар ойын ойнау барысында және де балалармен оқу қызметін жүргізу барысында әлеуметтік қашықтық сақталуда. Сонымен қатар дене шынықтыру ұйымдастырылған оқу қызметі көп жағдайда ауа райына қарай, егер қолайлы болса, ауа райы таза ауада өткізуге тырысамыз. Және де топта көбірек балаларды жаңағы жабық бөлмеде ұстамауға тырысамыз. Кезекші топтардағы балалар дәрігердің анықтамасымен балабақшаға қабылданды. Аталған 10 топтан бөлек ата-аналардың талабы бойынша кейбір балалар қашықтан оқытылуда. Оларға WhatsApp желісі арқылы күніне 1 сағаттан танымдық сабақтар өткізіліп тұрады. Ал осы кезекші топқа қатыспай қалған 15 баладан, әр топта 15 бала болғандықтан, топтағы кейбір балалар үйде отырып, яғни қашықтан оқытуға мәжбүр. Сондықтан да балабақшадағы топ тәрбиешілері қатынас таным білім беру саласы бойынша және әлеумет білім беру саласымен бірге жаңағы қашықтан Zoom платформасында және де WhatsApp желісі арқылы балаларды оқыту және тәрбиелеу жұмыстарын жүргізуде. Тәрбиешілер мектепке дейінгі ұйымда белгіленген талаптарды орындау мен жұмыс тәртібі жөнінде әлеуметтік желілердегі ұйымның жеке парақшасы арқылы ата-аналарға түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Офлайн жұмыс режимінде нормативті құқықтық актілерде белгіленген барлық талаптар орындалуда. Жанар Чапаева, Алексей Оразов, Тәулік. Өңірде мыңға жуық Армениядан жеткізілген көліктер әлі тіркелмеген. Сары нөмір алуға асықпай жүрген тұрғындар қала мен аудандарда жетерлік. Облысқа биылғы жылдың ақпан айына дейін 3085 сол жақтан басқарылатын темір тұлпарлар әкелінген. Бүгінге дейін 2114 көлік тіркеуден өткен. Естеріңізге саламыз, үкімет Армениядан жеткізілген көлік құралдарын тіркеу мерзімін 2021 жылдың наурыз айына дейін ұзартты. Ағымдағы жылдың 1 қыркүйекке дейін Армения Республикасының уәкілетті органдарында
Қазақстан азаматтарының аттарына тіркелген және 2020 жылғы 1 ақпанға дейінгі әкелінген басқару органдары сол жақта орналасқан көлік құралдарының тіркелуі қажет болатын. Осы қаулыға енгізілген өзгерістерге сәйкес бұл мерзім 2021 жылдың 1 наурызға дейін ұзартылып, ағымдағы жылдың 1 қыркүйектен бастап қолданысқа енгізілді.